Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Құрметті мұсылман бауырлар. Бұл видеода шариғатымызда ең ауыр болып саналатын күнәлар туралы айтатын боламыз. Себебі көптеген жастар, тіпті үлкендер де күнә істегеннің не екенін біле бермейді. Діннен алыстау келетіндері күнәлі істер деп тек кісі өлтіру, ұрлық жасау, шошқа етін жеу секілді бірлі жарымды әрекеттерді ғана айтады. Сол себепті нақты қандай істер күнә болып саналатыны туралы толығырақ тоқталып кетсек. Бұл ролигімізде тозаққа алып баратын 10 күнә туралы айтатын боламыз. Құрметті біздің арнамыздың көрермендері, бастамас бұрын Аллах разылығы үшін ролигімізге лайк басып, достарыңызбен WhatsApp, Telegram сияқты мессенджерлерде және де әлеуметтік желілерде видеомыздың сілтемесімен бөлісіп, ұнап жатса, пікір қалдырып жатсаңыздар жақсы болар еді. Себебі бұл роликтердің таратылуына үлес қоссаңыздар, Аллахтың қалауымен сіздерге сауап жазылады. Лайым солай болғай, және де бауырлар, өтініш болсын. Роликті соңына дейін көрсеңіздер, ал біз бастайық. Бірінші күнә, күпірлік және Аллаға серік қосу. Алла тағала расында кәпір болғандарға қиямет күні Алланың ашуы сендердің өз ашуларынан зор. Өйткені сендер иманға шақырған кезде кәпірлік таныттыңдар деп дауыстайды деген. Ғафыр сүресі 10 аят. Екінші күнә, қиямет күніне сенбегендіктен шариғат міндеттерін орындамау. Алла тағала сендерді тозаққа кіргізген не нәрсе? Олар: біз намаз оқымаушылардан едік, міскінді тамақтандырмайтын едік, бұзақылыққа кірісушілермен бірге кірісіп жүрген едік, өзімізге өлім келгенге дейін қиямет күнін өтірік деген едік дейді деген. Муддасир сүресі 42-47 аяттар. Үшінші күнә, адасқан дінсіз басшыларға еріп, Алланың дінінен бет бұру. Алла тағала расында Алла кәпірлерді лағнет етті және оларға жалындаған тозақты әзірледі. Олар онда мәңгілік қалады. Жанашырда, жәрдемші де таба алмайды. Бет жүздері от ішінде аударылатын күні, әттең Аллаға бойұсынып елшіге бағынғанымызда еді. Раббымыз, біз басшыларымызға, үлкендерімізге бойынсындықта бізді олар адастырды деп айтады деген. Асқап сүресі 64-67 аяттар. Төртінші күнә, мұнафиқ, яғни 200-ді болу. Алла тағала мұнафиқ ерлер мен мұнафиқ әйелдерге және кәпірлерге тозақ отын уәде етті. Олар онда мәңгілік қалады дейді. Тәубе сүресі 68 аят. Бесінші күнә, менмендігі себепті Алланың аяттарына сенбеу. Алла тағала сондай аяттарымызды өтірік дегендер, оларға менменси қарағандар, солар тозақтық. Олар онда мәңгілік қалады деген. Ағраф сүресі 36 аят. Сондай-ақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жәннатпен тозақ таласқанда, тозақ маған озбырлар мен менмендер кіреді деп айтады деген. Тозақтықтар көп. Алла тағала расында оларға деген іблістің ойы шынға шығып, бір топ мүміндерден басқасы саған ілесті дейді. Сәбә сүресі 20 аят. Тағы бір аятта ібліске: әлбетте тозақты сен және саған ілескендер, солардың барлығы мен толтырамын деген. Саад сүресі 85 аят. Алтыншы күнә, пендені тозақ азабына ұшырататын күнәлар көп. Оның бірі нақақтан кісі өлтіру. Алла тағала кімде-кім қасақына бір мүминді өлтірсе, оның жазасы тозақ. Ол онда мәңгі қалады. Алла оған ашуланып лағнет етеді және оған ауыр азап әзірлейді деген. Ниса сүресі 93 аят. Жетінші күнә, тағы бірі жаны бар нәрселерді мүсіндеу мен бейнелеу. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам қиямет күні тозақтан бір мойын шығады. Оның көретін 2 көзі, еститін 2 құлағы және сөйлейтін тілі бар. Ол маған 3 түрлі адам жүктелді. Әрбір тоң мойын зорлықшы, әрбір Алламен бірге басқа құдайға дұға қылушы және бейнелеушілер деп айтады деген. Ахмад ат-Тирмизи. Сегізінші күнә, тағы бірі өзіне өзі қол жұмсау, яғни суицид. Абу Хурайра радиаллаху анху
риуаят еткен хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өзін өзі буындырып өлтіргенде тозақта буындырады, өзін өзі шаншып өлтіргендерді тозақта шаншиды дейді. 9-шы күні адамның жұртты шариғат құптаған дұрыстыққа шақыра тұра оны өзі істемеуі де тозақ азабына душар етеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам қиямет күні бір кісі әкелінеді де тозаққа тасталынады. Оның ішек қарны ақтарылып, ол ішектеріне диірмен тасып тартқан есектей оратылып жатады. Оған тозақтықтар жиналып: «Ей, пәленше, саған не болды? Бізді дұрыстыққа шақырып, бұрыстықтан тосатын едің ғой», дейді. Онда ол: «Рас, мен сендерді дұрыстыққа шақырып, оны өзім істемейтінмін. Сондай-ақ сендерді бұрыстықтан қайтарып, өзім оны істемейтінмін», деп жауап береді деген. Муслим. 10-шы күні дін жолындағы қиындықтарға шыдамай нәпсі қалауларына еру тозақ азабына ұшыраудың бірден бір себебі. Алла елшісі саллаллаху алейхи уассалам Алла тағала жәннат пен тозақты жаратқан кезде Жәбірейілді жәннатқа жіберіп, барып оны және онда оның тұрғындарына әзірлегенімді көр депті. Сөйтіп Жәбірейіл барып оны және онда Алланың оның тұрғындарына әзірлегендерін көреді де қайтып келіп: «Күш құдіретіңе серт, оны біреуі естісе оған кірер еді», дейді. Алла тағала бұйрық беріп жәннат қиындықтармен қоршалады. Сосын Жәбірейілге: «Барып оны және онда оның тұрғындарына әзірлегенімді көр», дейді. Сөйтіп Жәбірейіл оның қиындықтармен қоршалғандарын көріп қайтып келген соң: «Күш құдіретіңе серт, оған ешкім кіре алмай ма деп қорқамын», депті. Сосын Алла тағала оны тозаққа жіберіп, барып оны және оның тұрғындарына әзірлегенімді көр депті. Сөйтіп Жәбірейіл барып көреді де қараса, олар бір-бірінің үстіне мінгесіп жатыр екен. Сосын Жәбірейіл қайтып келіп: «Күш құдіретіңе серт, оны естіген біреу оған кірмеседі», дейді. Алла тағала бұйрық беріп, ол нәпсі қалауларымен қоршалады. Сосын Жәбірейілге: «Барып онда оның тұрғындарына әзірлегенімді көр», дейді. Жәбірейіл барып оған қараған соң қайтып келіп: «Күш құдіретіңе серт, ешкім оған кірмей құтыла алмай ма деп қорқып тұрмын», депті, дейді. Жалпы алғанда адамдар жеңілге санайтын кез келген күнә, тіпті ол жан-жануарларға қатысты мейірімсіздік болса да, пендені тозаққа кіргізуі әбден мүмкін. Хадисте Алла елшісі саллаллаху алейхи уассалам: «Қарасам, тозақта бір әйелді мысық тырнап жатыр екен. Мынаған не болған?» деп сұраған едім. Ол мысықты аштан өлгенше қамап қойған, оған тамақ та бермеген, жер жәндіктермен қоректенуі үшін де жібермеген деп айтылды деген. Бауырлар, видеоны соңына дейін көргендеріңізге Аллах разы болсын. Арнамыздағы басқа да роликтерге мән беріп көрсеңіздер. Назарларыңызға рахмет. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.